Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сендермен бірге мен, Монстер. Бүгін бізде өте керемет видео болады. Иә, достар, видео басталмас бұрын лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп қойыңыздар. Бұл маған үлкен мотивация береді. Одан кейін ойларыңыз болса, комментарияға жазып кетіңіздер, достар. Иә, бүгін не жайында болады, достар? Ешқандай хайлайт емес. Сендерге мен бүгін өте өте осындай пайдалы ақпаратты айтқым келеді. Бізге осы безумие деген режим шықты, иә, достар. Иә, соны ойнасаңыздар, сендерге юмпи катаклизмді тегін береді, достар. Иә, тегін береді, сондықтан асығыңыздар. Не оны қалай тегін алады, достар? Иә, безумияны ойнауларыңыз керек. Сендер ойнаған сайын сендерге лутбоксын береді, достар. Иә, лутбокстан да түсіріп алуға болады, бірақ оңай жолы: сендер безумияны 30 немесе 20 рет ойнасаңыздар, сендерге сондай катаклизмді өздері тегін, лутбоксын емес, навсегда, олай осылай тұрады. Міне, скрин шықты, осылай береді, достар. Иә, сондықтан асығып қалыңыздар, алып үлгеріңіздер. Тек қана бүгін болады, осы түнгі 3-ке дейін. Мен өзім шокке болдым. Мен оны лутбокстан лутбокс жинап жинап сендерге осылай реакциямен түсіремін деген ойда едім, бірақ та жоқ, достар. Иә, маған оны тегін беріп қалды, мен оны өзім де күтпедім, сондықтан асығыңыздар, достар. Иә, ал ендеше давайте, сендермен болған мен, Монстер. Иә, каналға тіркеліп қойыңыздар тағы да.